Мұнай бағасар зымдап жатыр. Нью-Йорк тауар биржасының қаңтардағы фьючерсі 57 центке құлдырап, бір баррелдің құны 34,95 долларға бағаланды. Бұл 2009 жылдың ақпанынан бергі ең төменгі көрсеткіш. Ал Brent мұнайының фьючерсі 37,6 доллармен 33 центке төмендеді. Сонымен бірге, ақштың Техас штатындағы жеңіл мұнай апта ішінде 1,9%-ға арзандаған. Американың энергетика министрлігінің мәліметі бойынша қара алтын бағасы төмендегенімен, ақштың шикі мұнай қоры өткен аптада 4,8 миллион баррельге жеткен.